Абай деген терең теңіз, алып мұхит. Абайды таныған сайын оның түбіне маржандарын алу үшін сүңгей беруін керек, сүңгей беруін керек. Ал мен бетін ғана қалқыдым деген екен Мұхтар Әуезов. Амансыздар ма, құрметті көрермен? Біз елдегі сақтық шараларына байланысты бағдарламаның түсірілімін онлайн режимде жалғастырамыз. Хабардың бүгінгі қонағы филология ғылымдарының докторы, алаштанушы Дихан Қамзабекұлы. Дихан Қамзабекұлы, біздің бағдарламаға сұхбат беруге келісіп, арнайы уақыт бөлгеніңізге біріншіден алғыс айтамын. Қалыңыз қалай, қош келдіңіз. Аллаға шүкір, жақсы аман есен. Мынау эфирлі бөлім Абайдың 105 жылдығына Жетісу өңіріне елорда зиялыларын тартып жатқан шараларыңыз құтты болсын. Осылай ортамыз тола берсін. Рахмет аға, ниетіңізге. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Абай қара сөздерді, соның үстінде 8 сөзді. Мархабат, тыңдайық. Абай 8 сөз. Осы ақылды кім үйренеді? Насихатты кім тыңдайды? Біреу болыс, біреу би. Олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ой болса, ол орынға сайланып та жүрмес еді. Олар өздері үздік кісімен, өздеріміз біреуге үлгі беріп, ақыл айтарлықпыз деп сайланады. Өздері түзеліп жеткен, енді елді түзерлігі хақ қалған. Ол не қылып тыңдасын, дене тыңдайын десе де қол тие ме? Басында өзіндік жұмысы бар. Ұлығымызға жазалы болып қаламыз ба? Елдегі бұзақыларымызды бүлдіріп аламыз ба? Немесе халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Яки өзіміз шығындап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба? Деп, ебіне қарай біреуді жетелейін деп, біреуден біреуді құтылтайын деп, бейнеттің бәрі басында қол тимейді. Байлар өздерде бір күн болса да дәулет қонып, дүниенің жарымы басында тұр. Өзінде жоқты малымен сатып алады. Көңілдері көкте, көздері аспанда, адалдық, адамдық, ақыл, ғылым, білім, еш нәрсе малдан қымбат демейді. Мал болса, Құдай Тағаланы да паралап алса болады дейді. Оның діні, Құдайы, халқы, жұрты, білімі, ұяты, ары, жақыны, бәрі мал. Сөзді қайтып ұқсын, ұғайын десе де қол тиемін. Ол малды суарма, тойғызба, саудасын жиғызба, күзеттірме, бақтырма. Ұры, бөрі, қыс, суық, суғана, солардан сақтанба, солардан сақтарды қысқатпа. Оның бәрін жайғастырып, аяғын алып келіп, мақтанға орналастырғанша қашан, қол тимейді. Енді ұры залым, сұм сұрқия, өздерді тыңдамайды. Онша-мынша қой жүзді қоңыршалар күнінде көре алмай жүр. Аналар анадай болып тұрғанда білім, қылым, ақылды не қылсын? Және де білім, қылым кедейге керек жоқтай ақ. Бізді не қыласын? Ана сөзі ұғарлықтарға айт дейді. Оның өзгеменен ісі жоқ. Ана алдындағы шөндей болған жанның ойында ешбір қайғысы, мұңы болмаса керек. Жалпы бұл қара сөзінде Абай не айтқысы келді? Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, арада қанша жыл өтсе де, осы сөзді бүгінгі күнге 100% шақтап айтуға болады. Яғни қоғам өзгереді, өмір өзгереді, формациялар өзгеруі мүмкін, бірақ адамның шындығы, қоғамның шындығы сол күйінде қалады. Абайдың енді жаңағы бай мен би, кедей міне үш жіктегі үш жіктің қоғам мен қоғамдық құндылықтар туралы ойын білгісі келді. Міне осы қазіргі мынау әлемдік қазіргі індет, коронавирус пандемиясы дейміз,
Осының кезеңінде адамдар бір сәт тәубесіне келіп, өз-өзіне келіп жатқан жағдай бар. Осындай дүниенің бәрінде әрине бір сәт. Әйтеуір күйбең тіршілік пен жүрді. Газ кітапқа қарай бастады. Даналардың ойына қарай бастады. Ал енді былай қарасақ, шынында да бұл мың жыл бойы, мыңдаған жылдар бойы, ғасырлар бойы осылай келе жатыр. Бір сәт тоқтап, осы байдың байлығы не үшін? Жай ғана күйбең тіршілік пен жұмсалады. Неге ол өмірге, өмірдің жақсылығына, қоғамның жақсылығына, қайырымдылыққа жұмсалмайды деген сұрақтар айтылады. Белгілі пайыз іске де асып жатқандай, бірақ қоғам, бүкіл қоғам болып бір дастарханға, бір төбеге жиылып, бір жаңағы бір ортадан пікір айтатындай жағдай әрқашан қиындай береді. Анау билерге байланысты осыны айтып отыр абай. Бұл билікті айта алмай дағдары, әділ айтатын жерде әділ айта алмай, шешімді сөз айтатын жерде шешімді сөз айта алмай, ана жаққа мына жаққа үңіліп не болар екен, ертеңім не болар екен, маған басқалар не дейді екен деген пендешілік ойдың бәрі Абайдың яғни намысын жанған, Абайдың жанын ауыртқан, оның ішкі жан дүниесіне үлкен қозғалған оқиғалар мысалдар еді. Сондықтан да Абай осыны айтып отыр. Бірақ Абай сол екі, яғни ол биді белгілі дәрежеде белгілі деп есептейік, байды қазіргі бүгінгі айтқан меценаттар, үлкен бизнесмендер деп есептейік. Ал енді қарапайым кедей не істейді екен? Кедей, яғни халықтың көп бөлігі қашанда халықтың көп бөлігі осындай әлсіз келеді. Абайдың үстінде тіпті, Абайдың үстінде 5% бай болма болған жоқ па? 95% қазақ кедей өзінде. Сол 95% кедей не істейді екен деп Абай сұрақ көрсе, ол да мен не қыласың ана деп басқалар істейді. Сондықтан да бұл жерде мынау әлім Исақтан ертеден келе жатқан тіпті анау ислам құндылықтарында да айтылатын бұл өзі қоғам деген бұл алақандағы дүние. Қоғамның парқы, қоғамның құндылықтары бұл адам болып келісетін, адам қоғам болып келісетін, адамдар болып ақылдасатын дүние болмаса, бұның бәрі де берекесіздік алып келеді. Бұл айтылады, тіпті бүгінгі ислам елдерінің өзінде белгілі болып тұрған жоқ. Бүгінгі сол тіпті түрік дүниесінің өзінде де проблемалар бар. Біз мәдени бірлікті айтамыз, саяси бірлікті айтып қоямыз, бірақ соның бәрінде ақылда болса отырып 250 миллионнан асатын түрік дүниесінің өзі бірігіп бір дүниені ақылда салса, көп дүниеде біз өзіміздің қорғаныс алсақ, өзіміздің жетер жетістігімізге мән болар еді. Әрине, Абайдың қайғысы, Абайдың мұңы бұл мәңгілік мұң. Абай ол мың жылғы қазақтың, мәңгілік қазақтың ол жаңғырығы. Өзіміз сұрақ қоямыз, Абай қалай туды? Кеше Құнанбайдан жер алды. Өзі болсы болды, би болды, 18 жыл ел басқарды. Сонда ол өзіне өзі баға беріп отыр, өзіне өзі баға беріп отыр. Бірақ Абайдың аузында Абайдың даналығы, Абайдың сөзі ол халықтың сөзі, қазақтың сөзі, қазақтың даналығы. Абай сол арқылы өзіне сұрақ қою арқылы қоғамға сұрақ қойып отыр. Қоғамның дағдарған сұрағына өз жауап іздеп, бірақ соны айналдырып келіп, ол ана ар жағынан Құдай Тағала, яғни Құран, ислам құндылықтары, бер жағында қазақ тәжірибесі, үшінші жағынан әлемнің тәжірибесінің алақанында, аясында осының бәрін түсіндіргісі келеді. Абайдың түсінігі, Абайдың ойы өлеңдерінде тұр, қара сөздерінде тұр. Ол даналық қашанда біз үшін темір қазық. Біз құрғанда ойлануымыз керек. Қолымыздан ештеңе келмесін дейді. Тіпті біздің даналардың өзі айтады, құрғанда сен жақсы оқушы болды. Оқырман бол, бүгін тілмен айтқанда. Жақсы оқырман бол, жақсы ата-ана бол. Жақсы ата-ана болатын адамның ісі де дұрыс, болашақ ұрпағы да дұрыс, сол арқылы қоғам да дұрыс болады. Міне Абайдың 8-ші сөзінің айтары, оның концепциясы осы аяда деп есептейміз. Рахмет аға пікіріңізге. Жалпы Абай бұл жерде әділеттілік пен әділетсіздік туралы айтқысы келді ме? Жоқ әлде қоғамды бір жақсы жаққа бастағысы келді ме? Күйінгеннен айтты ма? Бұл енді шынында да Абай бұл жерде қоғамның жүйелену туралы айтқысы келді. Абай қоғамда, қоғамның өзі солай құрылған басшы болады, қосшы болады. Ақылды адам болады, даналы.
söz сөйлейтін абыздар. Әр кім орынның орнында болса, абай айтып келіп отыр, ана кедей де солай түзелер. Сөз сөйлеп тыңдап сен де түзілдігін сияқты. Ана кедей неге не жағы екі жақта алаңда болдыр? Себебі ол сенген адамдар дақтар болды. Сондықтан да сол жаққа сөз сөйлейді. Міне, қоғамның міне осындай әділдіктің жүйесі болды. Рахмет аға, бүгін бізге уақытыңызды бөліп, Абайдың шығармасын талдауға өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін алғыс айтам. Әрдайым енді осы Абай шығармаларын өңдеуде қайта зерттеп шығаруда тынбай еңбек ете беріңіздер. Себебі сіздердің еңбектеріңіздің арқасында, сіздердің ізденістеріңіздің арқасында біздің жаңағы Абайды тануымызға бір қадам жақындауымыз сіздердің еңбектеріңізден көрінеді деп білем. Рахмет аға, сіз де аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.